қайырлы кеш достар, ассалаумағалейкум. Бүгін сіздермен кезек тікелей эфир, бірақ кешкі тікелей эфир. Бүгін тек қана құдай қаласа 30 минуттың көлемінде сіздердің әр түрлі және өте қызық сұрақтарыңызға жауап беретін боламын. Олай болса сұрақ жауап басталды, сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Әзірге бір 2-3 минуттық ән тыңдай тұрайық, оған дейін сіздер өздеріңіз сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Қазір 30 минуттың көлемінде тек қана сұрақ жауаптар болады. Жанарыңды жүрегімнен қатқан ұнаттым мен, бірақ күннен көңіліңді сыр жатқан елеңдеттің, тыңдаттың өлбіреген үніңмен. Сен мен үшін жұмбақсың, жауабын білмеген. Ұнайды маған еркелеткен сөздерің, ұнайды маған жалынатқан сен ұқсамайсың басқаларға кәдімгі. Сен жалғансыз шынайы осындайсың, себебі сол мінезің ұнайды, сенсің маған керегі. Ұнайды маған еркелеткен сөздерің, ұнайды маған жалынатқан көздерің, ұнайды маған бір өзіңмен сыр. Сәлем, сәлем достар, ассалаумағалейкум. Олай болса қазір кезекті тікелей эфирімізді жалғастырайық. Бүгінгі тікелей эфир ешқандай тақырыпты қозғамаймын арнайы. Ешқандай негативті немесе позитивті эмоция жайлы айтпаймын, ауру жайлы айтпаймын. Бүгін тек қана сіздердің құнды-құнды, маңызды-маңызды сұрақтарыңызға жауап беремін. Түсіндіңіздер ме? Мүмкін неше жылдан бері таппай жүрген сұрақтарыңыздың жауабын бүгін алып қаларсыздар деп ойлаймын. Олай болса жаңа жекеме түскен сұрақтарды бірінші талқылайық. Бірінші мынандай сұрақ келді. Тіпті бір айғайлап боғау сөзді айтқым келеді, бірақ ондай әдетім мүлде болмаса да, дейді. Яғни бұл кісіде ішінде неше жылдан бері, немесе айдан бері, күннен бері білмеймін, дегенмен де бір ұзақ уақыттан бері бұл адамның ішінде негативті эмоция жиналып, мына жерде тұр қазір. Соны айғайлап шығарғысы келеді. Негіз айғайлаған дұрыс, шығарған дұрыс. Сондай практика да бар. Жастықта
бетіңізге қоясыз да сөйтіп айғайлайсыз, үйде ешкім жоқ кезде айғайлайсыз, боқтағыңыз десе боқтайсыз. Түсіндіңіз ба? Біреуге емес, жай ғана, өйткені оны шығару керек. Егер оны сіз жинап шығармайтын болсаңыз, ерте ме кеш пе ол ауруға айналады. Ангина немесе мынау щитовидка та басқа кете береді. Одан кете шығару керек. Әзірге солай шығару керек та. Ал егер тағы да басқа жолын, өзіңізге пайдалы жолмен шығарыңыз келсе, онда ұзақ уақыттан бері жасай алмай жүрген ісіңізге бағыттаңыз сол энергияны, сол ызаны, ашуды, агрессияны, ренішті. Түсіндіңіз ба? Сол себепті шығарудың жолдары өте-өте көп. Бірақ ең жақсысы, бұл іштегі жиналған неше жылдық немесе айлық негативті эмоцияны мейірім, махаббат пен шығару керек. Оның негізі тактикасы бар, әдісі бар. Ол үшін оны мен тек тренингте ғана үйретемін. Оны бір-екі ауыз сөзбен бір-екі минутта үйрету мүмкін емес та. 11 жылдық тәжірибені қазір 2 минутта сізге айтсам, сіз оны түсіне алмайсыз, ол механизмді. Сондықтан не тренингке қатысыңыз, не 18-ші ертең наурызда басталатын онлайн авторлық марафонға қатысыңыз, курсыма қатысыңыз, окей? Келесі, соңғы кездері өзіме әрі өзгеге де еш көңілім мүлде толмай жүр дейді. Ештеңе жақпайды дейді. Егер менің осы сұрақтар, осылай сіздердің сұрақтарыңызды оқыған қаласаңыздар, тікелей эфирдегі емес, стористегі сұрағыңыз бар ма деген наклейканы басасыз да, сол жерге сұрағыңызды қойсаңыз, сол жерге шығады. Түсіндіңіз ба? Осы жерге шығады сіздің сұрағыңыз. Соң кездері өзіме әрі өзгеге де еш көңілім толмай жүр, мүлде толмай жүр, ештеңе жақпайды. Бұл дегеніміз сіздің явно орысша айтқанда көңіліңіз қалған. Мүмкін бір адамға, мүмкін бір қызметке, мүмкін бір ситуацияға, мүмкін өмірге, тіпті бір Аллаға, білмеймін, әркімдер қалай. Егер адамның көңілі қалса, бір нәрседен, бір заттан осындай сезім пайда болады. Түсіндіңіз ба? Сондықтан сіз материалдық немесе түбі өлетін нәрсеге байланбаңыз. Мен сізге мынандай бір мақал айтқым келеді. Адамға сенсең көзің шығады, Аллаға сенсең бүйірің шығады дегендей. Сондықтан өлмейтін мәңгілік бір Аллаға тәуекел етуді үйреніңіз. Аллаға байлануды үйреніңіз, адамға емес. Сонда мұндай нәрсе болмайды, құдай қаласа. Так, ары қарай жаңағыдай наклейкеге қойған сұрақтарыңыз болса оқи отырамын. Әзірге осында екі сұрақ қана келді. Бір минут. Қайырлы кеш, қайттан келдім. Жақсы. Олай болса енді тікелей осы эфирде қойып атқан сұрақтарыңызға жауап берейін. Уалейкум ассалам, Айдос Мырза. Уалейкум ассалам, Уральск Хадиша. Кеттік. Халымыз жақсы. Өзім әлі жаспын, 23-те дейді. 23 жас деп санасаңыз, онда сіздің ішкі жан дүниеңізде әлі кішкентай балалық бар деген сөз. Депрессиядан тез арылу жолы бар ма дейді? Иә. Депрессияға ұшырамау керек болды. Қуаныш пен махаббатты кіргізіңіз өміріңізге. Рұқсат беріңіз кіруге. Не тақырып эфир дейді? Тақырып емес. Бүгін бізде тек қана сұрақ-жауап. Ақтаудан сәлем. О, Ақтауға дұғай-дұғай сәлем. Кім қай қаладан жазыңыздар? Қазір қарап отыр, атыңыз жазыңыз. Бірінші рет көріп атқандар бір деп жазыңыздар. Мені танитындар екі деп жазыңыздар. Жолдасымды ашуландырған ұнайды дейді. Ашуланып ұрсып қалсақ жақсы болып қалам дейді. Жақсы, тамаша. Қазір мен өзімнің үйімнен тікелей эфирге шығып отырмын, сондықтан
ұлымның даусын естісеңіз таң қалмаңыз. Молодец, жарайсың. Енді қараңыз, бұл жерде негізі сізде ішкі жан дүниеңізде ініңізге, ағаңызға, иә, немесе жалпы тұрмыс құрғанға дейінгі бір ер кісіге деген реніштеріңіз қалған болса, автомат түрде сол нәрсені өзіңіздің күйеуіңізден ала бастайсыз. Және бір қызығы, күйеуіңіз де сондай өзін ашуландыратын, іштей әйел затын жек көретін әйелді тартып отыр, мысалы сізді. Ал сіз сәйкесінше өзіңіз ер азаматты жек көріп, іштей бір бөлшегіңіз ер азаматты жек көргендіктен осындай бір типі сол реніштің кезінде өткен шақта, жастық шақтағы реніштің орнын толтыру мақсатында міне осы нәрсе болуы мүмкін. Сондықтан оны емдеу керек. Сұрақ жауап деп жазылып тұр ғой айтында. Дұрыс дұрыс. У меня небольшой бизнес, и у меня всегда есть деньги, а мой муж все время просит у меня деньги. Вопрос, можно ли давать мужу денег? Жоқ. Вообще бермеңіз. Бермеңіз. Бар болса да бермеңіз, өйткені сіздердің рольдеріңіз ауысып кеткен, сіздің бойыңызда ер энергиясы көбейіп кеткен да. Енді менің ойымша, және практикама қарап айтып отырмын, сіздің бойыңызда ер энергиясы көбейгендіктен, сәйкесінше сондай бойында әйел энергиясы көп ер кісіні сіз өміріңізге қазір тартып отырсыз, түсіндіңіз ба? Сосын ол өз өмірінің жауапкершілігін өз қолына алмайды, сізге тапсырған. Сонымен қатар мынандай бір ерлі зайыптарда болады мындай нәрсе. Еріміз әйеліне бала секілді болып келеді, ал әйелі әйеліміз еріне ана сияқты болып келеді. Яғни сіздер анасы мен бала сияқты қарым қатынастасыздар да. Еріңіз сол бала секілді сізден ақша сұрайды, мама маған ақша берші деген секілді. Сіз оған әрдайым ақша беріп, оны қамқорлыққа алып отырасыз. Былайша айтқанда, мүмкін сіз жастық шағыңызда қамқорлық көрмеген шығарсыз өзіңіздің анаңыздан немесе әкеңізден. Сол нәрсені, мен көрмеген нәрсені, яғни маған берілмеген қамқорлықты мен артығымен беремін деп кейбір әйелдер баласына да күйеуіне де сол қамқорлықты бере бастайды, мүмкін деп отырмын. Сондықтан құрметті әйелдер, еріңізге ақша бермеңіз, өзі тапсын. О, супер, керемет, керемет. Аш, аш, айдап көрсетші. Иә, пульт бар екен. Сондықтан да иә, иә, супер. Сондықтан да жалпы осы марафонға қатысыңыз, марафонға, тренингке қатысыңыз, көп нәрсе түсінесіз. Өйткені сіздің бойыңызда қазір әйел табиғатыңызды ашпасаңыз, еріңіз ез бола береді. Яғни қазір еріңізге бас салудың қажеті жоқ, одан сайын агрессивный болып кетеді. Сондықтан бұл жерде әйел ретіндегі өзіңіздің бойыңыздағы нәзіктікті, әйел табиғатын ашуыңыз керек. Сонда еріңіз ері бола бастайды, жауапкершілікті ала бастайды, сізді алақанға салып жүре бастайды. Бар жосыл ғана, әйел әйел бола білсеңіз, еріңіз ер бола бастайды. Жолдасым ұрысып қалды, жақсы көремін, неге айтып өттім оны. Саламат, саламат. Мендегі сұрақ, ет жесем күнге аллергия болады, денеме қышыма шығып кетеді, себебі не дейді? Біріншіден, қандай ет? Еттің барлығына ма, әлде белгілі бір малдың немесе тауықтың етіне ме? Нақтырақ сұрақтарды қойсаңыздар, нақты қойыңыздар. Жасын көрсетіңіздер, түрін көрсетіңіздер, уақытын көрсетіңіздер, сонда мен сіздерге нақты жауап беремін. Сәлеметсіз бе, WhatsApp арқылы тілдесу қанша дейді? WhatsApp арқылы тілдеспеймін, мен тек қана егер басқа қаладан болсаңыз, телефон арқылы жеке консультация болады, яғни жеке қабылдау, сеанс жүргіземіз, бір сағат бір сеанс, немесе бетпе-бет. Қайырлы кеш, Алматыға қашан келесіз? Қазір мен Алматыдамын, Алматыдан хабарласып тұрмын. Даусым шықпайды тамағымдағы дейді. Айнас, Айнас қарындас, айналайын, даусыңыз, сіз қай қаладансыз негізі? Құдай қаласа, егер Таразда болсаңыз, Таразда келіңіз ертең 17-ші наурызда. Осы алдымызда жексенбіде Таразда боламын, сол кезде тренингке келіңіз. Өйткені сізде өте көп эмоция мінезде шықпай тұр, соны сіз іште қысып жатсыз.
шығару керек оны. Шығару керек, шығарып тастау керек. Мейірім махаббатпен. Семинармен Алматыға келіңізші дейді. Алматыда құдай қаласа сәуірдің басында мини-тренинг болады. Орындар шектеулі. Сондықтан жарнаманы жібереміз, сол кезде қатысыңыздар, иә? Анаң айт. Мен қазір бос емеспін. Менің басым көп ауыра береді. Өзім жасым 23-мде, өтім асқазаным тоже ол неден болады дейді. Негізі бас ауруға байланысты, өтке байланысты, асқазанға байланысты менің YouTube-та видеоларым бар. Осы аурулар неден туындай түпкі себебі не жазылып тұр ол жерде. Сондықтан соларды қайта қарап шығыңыз. Егер қараған болсаңыз, немесе қараңыз жалпы. Мына бас аурудан бастап, ана қуық ауруына дейін барлық аурулардың психосоматикасын айтып бергенмін. Сондықтан сұрақтан қарасаңыз болады. Қайырлы кеш, күйеуім ажырасып кетті, өз қалауыммен 6 ай өтті, хабарласпадық, бірақ қазір сағынам, қайта қосылуға несие аламын. Басқа қызда бар сияқты, но қатты унижение жасады, есіме түссе жек көремін дейді. Әрине, егер қазір сіздер қайттан қосылсаңыздар, қайттан бұрынғы ситуация айналып келеді, сосын қайттан ұрыс керіс. Бірінші мысалы, қазір қосылсаңыздар бір махаббат химиясы болады. Ол ары кетсе 1-2 ай, одан кейін тойдым кезең, одан кейін жек көру кезең болады. Сосын ұрыс керіс, айғай-шу, қайттан ажырасуға келуі мүмкін. Сондықтан, шындығында сіз бір-бірлеріңізді шын-шынмен де жақсы көре алмағансыздар. Өйткені жақсы көру этапына келу керек, жету керек. Оны әрине ешкім түсіндірген жоқ. Оны ажырасудың алдын алу деген менде YouTube-та арнайы бөлім бар. Сол жерде 5 сабақ бар, ажырасудың алдын алуға болатын, соны көріп шығыңызшы, иә? Барлық жалпы негіз ерлі-зайыптылар, болашақ ерлі-зайыптылар осы видеоларды көрмейінше ұйықтамаңыздар. Түсіндіңіздер ма? Соларды көріңіздер, осы ажырасудың алдын алу 5 видеосы бар, соны көріңіздер. Сол жерде жақсылап мен сіздерге түсіндіріп айтып беремін негізі. Әзірге сізге менің кеңесім өзіңіз дамытыңыз. Физиологиялық тұрғыда таңертең жүгіруді бастаңыз, немесе гимнастиканы бастаңыз, йоганы бастаңыз. Сосын рухани деңгейде дамыңыз. Рухани ұстасыз деңіз. Мынау әйел табиғатыңызды ашатын, әйел энергиясын көбейтетін. Өйткені сіз өзіңіздің тәрбиеңізде емессіз. Жалпы көп әйелдер негізі өзінің тәрелкесінде емес, бұтшыт болып жүрді, сырты бүтін, іші бұтшыт. Мысалы, осы күнге дейін қаншама әйелдермен жұмыс жасадым, иә, сырты әжеп теуір, а бірақ ішін қазбаласаң, не бір түрлі қоқсықтар сыртқа шығады. Бас айтқанда, ішінде шашылған үй секілді де. Сондықтан да әйел, құрметті әйел қауымы, әйелдер, сіздер сыртқы затты, сыртқы көріністі түзетуге тырысасыздар, бірақ одан пайда жоқ. Ең алдымен мынау ішкі жан дүниелеріңізді, жан дүниені тазарту керек, жақсылап тұрып тазартып гармонияға келіңіздер. Содан кейін болды, еріңіз сізді алақанға салып жүреді. Еріңіз алақанға салмаса айтыңыз маған, әлеке, мен бүкіл табиғатымды аштым, нәзіктігімді дамыттым. Әйел ретінде мен қазір бақыттым, бірақ ерім мені мүлдем бағаламайды деп айтыңызшы, иә? Ол мүмкін емес, та, мүмкін емес. Сондықтан оның үстіне унижение жасады дейсіз, яғни сіз өзіңізді шынымен де бағалай алмайсыз деген сөз. Түсіндіңіз бе? Мүмкін сіз іштей өзіңізді жек көресіз, немесе іштей өзіңізді тірәпкі санайсыз, немесе іштей өзіңізді жазалайтынды шығарсыз. Түсініңіз ба? Сол нәрсені күйеуіңіз соны материалдандырады жай ғана. Кесілген істі бастаймын, соңына жеткізбеймін, жалығып кетемін дейді. Неге? Сұрағыңыз сол ғой, неге олай, әлде не істеймін деген сұрақ па? Сұрақ қандай? Жаздыңыз, жақсы. Оралдан дейді, тамаша, Рудный, сәлем. Көкшетау, сәлем. Көкшетауға дұғай сәлем. Тренинг Алматыға ұйымдастырамыз ойым демеңіз. Сәтбаев қаласы, сәлем. Астанаға дұғай сәлем. Алматыға сәлем, Гүлшат ханым. Алейкум ассалам. Таразға мәсен барып қайтыңыз дейді. Құдай қаласа. Ернар, сіз сол Таразан емессіз бе?
жаңа өзен, саламатсыз ба? Ақтөбеден, Ақтөбеге дұғай-дұға сәлем. Ақтөбеге дұғай-дұға сәлем. Қайырлы кеш, менде сұрақ, ешкімге сенбеймін, тіпті қасымдағы әріптесіме де. Ол неден дейді? Өйткені сіз өзіңізге сене алмайсыз. Өзіңізге сене алмайсыз, мына әлемге сене алмайсыз. Ол неден туындайды? Ол негізінде мынау бойыңыздағы ер энергиясының аз болуы. Жалпы ер де әйел де өзінің тәрелкесінде сезін алмаса, автомат түрде сенімсіздік пайда болады. Бірінші өзіне, одан кейін өзгелерге. Сондықтан бұл жерде ең алдымен сіз өзіңізге шынайы сенуді үйреніңіз. Реально өзіңізге шынайы сенуді үйреніңіз. Содан кейін барып қоғамға, адамзатқа, әлемге сенуді үйрене бастайсыз. Мен өзім қорқыныш бар, өліп қалатын, құсап неге ондай менде дейді. Өйткені ол қорқыныш эмоциясы сізде жұмыс жасап отыр. Яғни сіз өмірден өзіңізді қорғап жатсыз. Яғни өмір сүруден, мүмкін бақытты өмір сүруден, мүмкін қуаныштан өзіңізді қорғап жатсыз. Сол кезде әсіресе мынау өмірден қорқыныш, өліп қалам деген қорқыныш сол кезде пайда болады. Сол себепті не істейміз? Не істейміз бұл кезде? Біздің тренингке қатысамыз, марафонға қатысамыз, өзімізді тануды үйренеміз. Мен не үшін келдім? Бұл өмірдегі мен миссиям қандай, функциям қандай, мен табиғатым қандай, табиғатым қалай ашамын деген сұрақтарды зерттеп жауабын тапқан сайын бұл ойлар өзімізге кетеді. Ал егер бұл қорқыныш шынымен де қатты болса, оны алып тастау керек. Оны алып тастамағанша бұл сізге тыныштық бермейді. Қазіргі номер бір проблема көп адамдар мен байқағаным, реніш бірінші орында, одан кейін қорқыныш тұр. Осы екеуі, сосын ашу, ашу ыза. Бейзаттың кластасымыз дейді, о, сәлем. Келесі марафон қашан болады? 18-ші наурызда, достар, келесі марафон ұмытпаңыздар. Дереу 18-ші дейін тіркелгендерге жеңілдік 15 мың айына. 18-ден бастап 17500 теңге болады, достар. Міне төмендегі нөмірге тіркеліңіздер. 877-679-8140. Не болды? Батарея қосылды. Батарея қосылды. Пульттен алыңыз. Пульттен алып беріңізші. Келесі, ұялшақтық жайлы және арылу жайлы айтып бере аласыз ба дейді. Ұялшақтың екі түрі болады. Біріншісі шынайы ұялу, ол иманнан келетін ұялшақ, жаңағыдай шынымен де ұялу да, енді жалаңаш жүруден ұялу деген тағы басқа. Және екіншісі ол ездік, немесе жасқаншақтық. Түсініңіз бе? Мысалы, ал кім сөйлейді, кімде қандай сұрақ бар деген кезде сұрақ қойыңыз келіп тұр, бірақ қойшы ел жұрттан ұят қой, мені бір жынды деп ойлап қалар, немесе бір тупой деп ойлап қалар, қойшы мен сұрақ қоймай ақ қойыңшы деген бұл енді жасқаншақтық. Бұл дегеніміз сізді жас кезіңізде, бала кезіңізде, жалпы енді сөзіме ренжімеңіз, күшік кезіңізде таяқты жегізген ғой, құлақты шапқан, құйрықты шапқан тағы басқа. Өйткені мысалы ауылда өскендер біледі, мына кейбір иттердің құлағы жоқ болады, құлағын кесіп тастайды, құйрығын кесіп тастайды. Не үшін? Сол үйдің маңайынан шықпау үшін. Көшеге апарады да құлағын кесіп тастайды. Не үшін? Көшеге шықпау үшін. Ол ит ана көшеде құлағы кесілгеннен кейін немесе құйрығы кесілгеннен кейін ол жаққа жоламайды ит. Жоламағаннан кейін тек үйдің айналасында жүре береді. Сол секілді бізде бала кезімізде бір нәрсені айтатын кезде, бір ойымызды айтатын кезде, өзімізше бір нәрсені жасайтын кезде жаб аузыңды, тыныш отыр, кет ары деп әбден бетімізді қайтарғаннан кейін сол нәрсе өскеннен кейін шығады екен ғой, достар, судың бетіне шығады екен. Ол жасты емес, жамандай емес, ол жай ғана сіздің ішкі жан дүниеңіздің, сіздің қателік жасауыңызға кедергі жасауы, яғни қателік жасаудан қорғау функциясы ол. Түсініңіз ба? Так, маған. Алла деген энергияма қалай түсіндіресіз дейді. Түсінбедім сұрақты. Семейден сәлем, сіздің еңбегіңіздің бағалаймыз. Семейге келіңіз дейді. Құдай аласа, жиналыңыздар. Егер 70 адам жиналсаңыздар, бүгін ақ барамыз. Әрине, бүгін бармаймыз, бірақ алдағы уақытта қоямыз. Жиналыңыздар, жиналу керек та.
бірігіп жиналсаңыздар әрине барамыз. Өзіңе деген сенімділікпен қалай күреске болады түсінбедім. Қалай сонда сіз өзіңізге деген сенімділікпен күреспекшісіз ба? Ел жұрттар сенімділікке жете алмай жатса, сіз күреспекшісіз не үшін? Он психует на меня. Я боюсь, что он уйдет к своей первой жене. Ничего, ничего. Егер сіз солай қорқатын болсаңыз, ерте ме кеш пе ол бірінші әйеліне кетеді. Манипуляция мен немесе жаңағыдай немене тағы бір адамды ұстай алмайсыз ұзаққа дейін. Өзіңізбен жұмыс жасаңыз. Бір нүктеге тоқтап, басқа әлемге кіріп кетемін. Ол не дейді? Ол жай ғана армандау. Жолдасының арақ құмарлығын қалай арылтуға болады дейді. Енді бұл кәдімгідей үлкен мәселелердің бірі, шынымен де үлкен мәселелердің бірі. Енді менің өзім практикама қарайтын болса, менде бірнеше адам болды осы проблемамен келгендер. Біріншіден олар өмірлік өзінің қазіргі өмірінің мәнін жоғалтқандар. Яғни мән жоқ, сіздің жолдасыңыздың өмір сүруінде ешқандай мән жоқ. Яғни мән іздеу үстінде. Егер сіз соған мәнді бере алсаңыз, автоматты тастайды. Сіздің тарапыңыздан сіз өзіңізді әйел ретінде дамытуыңыз, әйел ретінде оған қарым-қатынас жасауыңыз, нәзік әйел ретінде. Және жолдасыңызды бүгіннен бастап көз алдыңызда әдемі, сымбатты, байсалды ер, нағыз ер ретінде елестету. Керемет, потому что у нее дети, а у меня нет. Маңызды емес. Ер азаматты бала ұстамайды, достар. Ер азаматты тамақ ұстамайды. Ер азаматты сіздің жуып берген кіріңіз ұстамайды. Ер азаматты сіздің тазалаған үйіңіз ұстамайды. Ер азаматты ұстайтын бірақ нәрсе сіздің нәзіктігіңіз. Сіздің нәзіктігіңіз. Егер сіз нәзік болсаңыз, ер азамат сізге басын етті, алақанына сізді салып жүреді. Көп әйелдер сол нәзіктікті қолданбайды. Ең үлкен қару әйелдің осы нәзіктігі. Бірақ бұл қаруды қолданбайды. Анау жеті құлыптың ар жағына тығып тастайды. Не үшін? Өйткені мен әлсіз болғым келмейді дейді. Нәзіктік пен әлсіздік екеуі екі дүние негізінде, достар. Екеуі екі дүние. Менің анам сіздің YouTube-тан тыңдап, ашуланғанда өзін басады дейді. Оо, машалла, бәрекелді. Өте қуаныштымын. Негізінен менің даусымда ем бар, достар. Оны маған бірнеше адам айтты. Мен фактымен жаңағыдай сөйлеп жатырмын, сондықтан жай ғана менің даусымды естіп отырсаңыз, ұйықтап қалсаңыз, ренжімеңіз, өйткені шынымен де менің даусым жанға жай табғызады. Және маған да сіз жайлы айтқан анам дейді. Анаңызға рахмет айтыңыз, өйткені анаңыз сізді жақсылыққа бағыттап отыр. Әйел табиғатын қалай ашады дейді. Өте жақсы сұрақ. Әйел табиғатын ашу үшін сізге ең бірінші сол әйел табиғатын зерттеген, әйел табиғатын жақсы білетін, жақсы маманға бару керек. Психологқа бару керек, немесе ұстаз табу керек сізге, түсіндіңіз бе? Ауыл болсын, қала болсын, барыңыз, сұраңыз, іздеңіз, іздесеңіз табасыз. Бірақ ең басты сіз өзіңіз соғаны қабылдауға және өзгеруге дайын болуыңыз керек. Амансыз, 30 марафон қатысушымын дейді. Ай, бәрекелді Айма ханым, марафонға қатысамын иншалла. Қатысыңыз. Сізбен қалай сөйлесем болады? Жеке дейді. Төмендегі нөмірге жазыңыз, толық ақпарат жібереміз. Келесі марафон қашан болады? 18-ші наурызда. Төмендегі нөмірлерге жазылыңыз, толық ақпарат жібереді, достар. Барлық сұрақтарыңызға. Ал ол батарейкелерді дүкеннен барып алу керек. Күте тұр, қазір мен бітіріп алайын, сосын барамыз, жарай ма? Оған дейін сен күте тұр. Ер мен әйелдің арасындағы түсініспеушілік туралы, әйелді кінәлау, я, жазыңыз ары қарай. Сұрақ, жеке қабылдау қанша телефон арқылы? Жеке қабылдау телефон арқылы, жарай ма? Төмендегі нөмірге жазыңыз. Жекеңізді айтамыз. Тек малдың етін, оның ішінде еркек малдың етін жесем шығады қышыма дейді. Мені Нағима ханым, яғни онда
өткен шақта белгілі бір ситуациялар болған, осы малдың етінен сізді қорғап жатыр да. Соны анықтау керек, түйіспен байланысқа шығып. Бірақ сіздер әлі оған жеткен жоқсыздар. 25-27 күндері беріледі ол сабақ. Алматыда қашан шағын тренинг болады? Алматыда, құдай қаласа, қателеспесем, 4 сәуірде болады. Қателеспесем. Телефон арқылы ақысы қанша, жеке қабылдау қанша? Жеке қабылдау менде арзан емес, достар. Арзан емес. Күйеудің жұмыс таба алмай жүрген әйел кінәлі болуы мүмкін бе деп? Жоқ, ешкімге кінәлі емес бұл жерде. Әйелінің қалауы болуы мүмкін. Түсініңіз бе? Әйелінің қалауы болуы мүмкін. Кінәлі емес. Немесе себепкер болуы мүмкін. Мүмкін ол, мүмкін. Негізінде әр адам өзі жауапты өзінің өміріне. Сәлеметсіз бе, ажырасып кеткенмін, алимент алмаймын, тыныштық берсін деп, бірақ болмай жатыр, қорқытып, бопсалауын қоймайды. Ол туыстарыма өтірік айтады, ал мен шындықты ештеріле алмаймын. Так, сізге ең біріншіден қазір не істеу керек? Сұрағымды, айтатын ойымды жинақтап жатырмын. Егер тіпті ажырасып кеткен болса да, сізге тыныштық бермей жатқан болса, онда біліңіз, сіздің ішкі жан дүниеңіздің бір бөлшегі ер кісілерге деген қатты бір аяушылық бар. Бұл бірінші. Екінші, қатты бір агрессия бар. Осы екеуінің біреуі қайсысы бар, соны алыстау керек. Бол сосын кетеді. Егер сіздің тыныштығыңыз ұрлап жатқан болса, біліңіз, онда шын менде сіздің ішкі жан дүниеңіздің бір бөлшегі сол бір ер кісіге деген жаңа екеуінің біреуі бар. YouTube-тан сізге қалай жазылуға болады деді. Алмас ақын деп терсеңіз шығады. Көңілшектіктің қалай арылуға болады, Алмас мырза деді. Ол үшін білесіз бе не істеу керек? Өзіңізді және өзгелерді аяуды есіркеуді тоқтатыңыз. Біреу үшін өмір сүруді тоқтатыңыз. Өзіңіз үшін өмір сүруді бастаңыз. Келесі, біраз ауырып қалғанмын, ем алып керемет жақсы болдым, қазір өзімді көріп қуанып қалдым. Әй, бәрекелді Төлегенова Нұрлыгүл. Нұрлыгүл ханым, сіз болдыңыз ғой бізде, марафондасыз, сосын жеке қабылдауымда болдыңыз, иә, Атыраудан, Атырауға дұғай-дұғай сәлем. Мен кітапты дауыстап кітап оқысам, немесе біреуге сабақ түсіндірсем, ұзақ тамағым қысылып ауырады, не үшін? Енді ол қалыпты нәрсе ғой, өйткені сіз тамақпен жұмыс жасамағансыз. Айғайлап сөйлеп үйренбегесіз, ол жәймен практикамен келетін нәрсе. Саламатсыз ба, жолдасыма кредитке ақша алып берсем болады? Жоқ. Ешкімге ешқашан кредит алып бермеңіздер. Бұл таза қаржылық сауатсыздық, достар. Ешқашан ең жақын туысыңыз, ағайыныңыз болса да. Өйткені сіздер қаржылық емес мәселені қаржымен шешіп жатсыздар. Ол дұрыс емес, ол өмірдің заңына қарама-қайшы нәрсе. Ертеме кешпе сіз өкінесіз. Менде миллиондаған, енді миллиондаған деп айтпай-ақ қойын, бірақ әйелдердің тілін айтып жатқаным ғой. Миллиондаған мысалдар бар. Түбінде жылап еңірейтін. Менің атым Нұрсәуле, түйсігімді бірінші рет алдын күні естідім, ол маған сабақ оқысай әсел деді, соны қалай түсінуге болады? Сабақ оқу керек онда, марафонға қатысыңыз, әл энергиясын қалай ашады дейді. Оны марафонда айтамыз, достар, немесе бір күндік тренингтер болады ғой, сол жерде мен осын түсіндіремін. Қайырлы кеш, нәпсіні қалай тоюға болады, жалқаулық дегенді дейді. Жалқаулықтың өзінің бір функциясы бар негізінде. Жалқаулықтың ар жағында мүмкін өзіңізге мән бер деген ниет жатқан шығар. Ұзақ уақыттан бері сіз өзіңіздің жақсы көретін, өзіңіздің шынайы мынау болмысыңызды ашатын іспен айналысып жатқан жоқ шығарсыз. Менің ойымша да. Ұзақ уақыттан бері сіз өзіңізді мәжбүрлеп жатқан шығарсыз жұмыс жасауға тағы басқа. Жалқаулықтың ар жағындағы ниеті сол, яғни өзіңе мән бер, өзің жақсы көретін, өзіңді шабыттандыратын іспен айналыс, қызмет жаса. Түсініңіз ба? Өзіңнің тәрелкеңде емессің деген белгі болуы мүмкін. Қайта қуаныңыз, жалқаулық сізге белгі беріп жатыр.
Өскеменге дұғай сәлем. Атырауға келе ойыңызды бар ма? Атырауда өтіп кетті ғой жаныма айналайын. Атырауда мен 24-ші ақпанда болдым. Неге келмедіңіз? Сол кезде мен сізді күттім ғой деп қояды дейді. Қолым тимей жатыр кіруге. Оралға тренингпен келуге жоспарда бар ма? Жоспар жоқ әзірге, бірақ егер жиналсаңыздар барамыз, ұшып барамыз. Жалқаулықтан қалай құтылу керек дейді. Айтып өттім, жігітіме 3 жыл болды жүргеніме, енді ол алғысы келмейді мені, әңгімелерінен байқаймын дейді. Онды зорламаңыз, неласын зорлап жіберіңіз, өз еркіне жіберіңіз. Өзіңізбен жұмыс жасаңыз, өзіңізбен жұмыс жасаңыз. Марафон неше күн? Марафон қанған болады? Ау? Ау, оның ішінде бар ма батарейка? Иә, оның ішінде ғой. Так, отвертка қай жерде еді? Кішкентай отверткалар қай жерде еді, Айжан? Келесі, менің маған біреуге жынысы келеді, сол жынын бізден алады дейді. А, түсінікті. Иә, ол ондай да бар. Құрметті ата-аналар, біреуге ашулансаңыздар, өздеріңіздің балаларыңыздың ашуды алмаңыздар. Өйткені сіздер өз балаларыңызға қастандық жасап жатсыздар. Ал құрметті балалар, егер сіздер өздеріңіз сондай құрбандыққа түсіп қалған болсаңыздар, онда самооценканы көтеру керек сіздерге. Өз өздеріңізді бағалауды көтеруіңіз керек. Түсіңде жыландар көрсе не белгі? О, бай боласыз Құдай қаласа. Марафон қашан? 18 наурызда, достар, ұмытпаңыздар. Төмендегі нөмірге жазыңыздар, бал ақпарат жіберіледі. 877-679-8140. Қалай ұстаймын енді Ева? Ұстамаңыз ешқашан. Фокусты әрдайым өздеріңізде болсын. Зейін өздеріңізде болсын. Құрметті әйелдер, өздеріңізде болсын. Ешқашан жабыспаңыздар. Оу. Есенгі. Саламатсыз өмірлік достарды қалай табамыз? Дос бола біліңіз, сонда олар өздері көбейеді. Достар тапқыңыз келсе, өзіңіз дос бола біліңіз. Енді по природе нәзіктік болмаса, как его наращивать? Марафон қатысыңыз. Таразды асқа күтеміз. Ай, бәрекелді. Сізді тыңдағанда ұйқым келеді. Әрине, өйткені ем болып отыр ғой сізге. Семейде күтеміз. Өскеменге точно келмейсіз дейді. Көзден жас ағып тұрғанда іштей жылу деп айттыңыз ғой. Соны қалай емдеу жазуды айтыңызшы. Сізге көп рахмет дейді. Іштей жылау десеңізші. Іштей жылау, иә. Өйткені сіздің ішкі жан дүниеңіз наразылық білдіріп жатыр. Сен маған мән бермей қойдың, сен мені дамытпай қойдың, сен мені алақанға салмайсың, сен маған жылу бөлмейсің, сен мені сыйламайсың, сен мені аяққа таптайсың, жазалайсың, тағы басқа. Аха, жақсы. А? Да? Жақсы. Бір айтып берейін, қызық болсын. Әйелі күйеуінің ақша сұрап жатыр дейді. Үйден нан тосылып қалды, нанға барып келейін деп сөйтіп. Әй, жарайды, майда ақша қазір көрейін. Майда ақшам жоқ, май 5 мың теңге деген ғой. Сөйтіп 5 мың теңге береді де, нан алуға шығып кетеді. Сөйтіп 3-4 пакет заттар алып келеді. Сонда, несе, енді осы ұсақ түйек нәрсе алу керек болды, соны алып келдім дейді. А, бопты. Енді нан әкелдім десе, ой, бұл нанды ұмытып кеттім дейді. Сол секілді жақсы ары қарай кеттік. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Астанадан сәлем, Астанаға дұғадан сәлем. Тақырып сұрақ жауап бізде. Менің кейде жаным тыным таппайды, неге сөрелерді оқып барып тынышталамын дейді. Жаныңыз тыным таппайдың себебі сіздің жаныңыз уланған. Негативті эмоциялармен немесе ит мінездермен уланған. Ол ашу, ол ыза, ол реніш, ол кек, ол наразылық, ол аяушылық, ол есіркеу. Түсініңіз ба? Ол ыза. Түркістанға дұғайдыға сәлем. Жеке қабылдауда қаржылық блок шешіледі. Құдай аласа, сіз трансқа түсіресіз бе? Жоқ.
ассалаумағалейкум уарахмату баракату. Алмас мырза, уағалейкум ассалам уарахмату баракату. Қалыңыз қалай? Супер, отбасың жақсы ма? Құдайға шүкір, аман есен. Қалай түсінуге болады, өз өмірімен сүру деген бала шағамыз болса да? Ол дегеніміз балалармен бірге өмір сүру, бала шағаңызбен бірге өмір сүру, олар үшін өмір сүру деген сөз емес. Өз үшін, өзіңіз үшін өмір сүру дегеніміз балалармен, бала шағаммен бірге өмір сүру деген сөз. Балалар үшін немесе күйім үшін өмір сүру деген сөз емес. Түсінікті ғой, иә? Эфир сақталады, Құдай қаласа. Мен жолдасым екеуміз ренжісіп қалып едік, өзі басқа әйелмен жүріп кетіп еді, сөйлеспейміз, не істесем болады дейді. Өзіңізге мән беріңіз, өзіңізді дамытыңыз, әйел ретінде дамытыңыз. Көп әйелдер бойындағы нәзіктікті жоғалтқаннан кейін, әйел мінезін жоғалтқаннан кейін, әйел табиғатынан алыстағаннан кейін автомат түрде оның бойында ер табиғаты күшейеді, ер мінезі бола бастайды, қатал бола бастайды. Сосын әрине ер азамат жаңа керуетте еркекпен жатқандай сезінеді. Түсіндіре алдым ба? Яғни сізді әйел ретінде емес, бір бауырым ретінде, бауыр ретінде, досы ретінде, інісі ретінде сезіне бастайды да. Қалай сосын сізбен жыныстық қатынасқа түседі? Қалай сізге ол жаңағыдай жақсы-жақсы жылы-жылы сөздер айта алады? Қалай сізге ол сыйлық береді? Ол бауырына, бауырын ит жасамайды ғой. Сонда әйел болу керек, әйел болу керек. Ол үшін сіздер күйеуіңізге екі энергияны тұрақты түрде беріп отырыңыз керек, ол махаббат энергиясы мен ақша энергиясын. Ал оны мен тренингте сіздерге жасап тұрып түсіндіремін, қалай беру керек екенін. Енді Ақтауға қашан келесіз? Белгісіз достар. Ақтауда екі рет болдым. Түйіспен жұмыс жасайын деп едім, соны қайтадан қалай жасаймын, соны айтып жіберсең дейді. Егер марафон қатысқан болсаңыз, сіз марафон қатысыңыз, бірінші дистанцияның 27-ші күнінің сабағын қараңыз. Қай жақтасыз дейді? Алматыдамын. Я работаю и повышаю самооценку. Он сказал, что я эгоистка дейді. Самооценканы... әрине, егер самооценка деген нәрсені дұрыс түсіну керек негізінде. Яғни өз өзіңді бағалау деген сөз, бірінші сіз өзіңізді әйел ретінде бағалауыңыз, әйел ретінде бағаңызды арттыруыңыз. Түсініңіз ба? Марафон бағасы қанша? Марафон бағасы жеңілдікпен 15 мың теңге айына. Егер үш айға бірде төлесеңіз 40 мың теңге. Өте күшті инвестиция өз өмірімізге салынған. Алматыда тренинг қашан болады? 4 сәуір, Құдай қаласа. Ер адамды көп кешіре беруге бола ма? Ер адам ретінде не айтасыз дейді? Ер адам болсын, бала болсын, кім болса да кешірімді болыңыз. Кешірімді болыңыз, кешірімді болыңыз, кешірімді болыңыз. Кешірсеңіз, кешірімге ие боласыз. Пейіліңіз кем болса, кем болмайсыз. Бірақ бұл жерде мәселе кешіруде емес сіздің жағдайыңызда. Сіздің жағдайыңызда мәселе ер адам мен сіздің араңыздағы қарым-қатынастың қалай орнатылуы. Түсімде жазып отырған қалам жерге түсіп, оны мен Аллаху Акбар деп қаламды алып шошып оянып бисмилла деп жатыр екенмін. Тамаша, тамаша, Нұргүл ханым. Сіздің шығармашылық энергияларыңыз, шығармашылық мынау каналдарыңыз ашылып жатыр деген сөз. Құдай қаласа, менің ойымша бір үлкен ұсыныс болады алдағы уақытта сізге. Бауыр неден ауырады, психосоматикасы неден екен? Тым артық есіркеймін, аяушылық. Басымнан біраз жылдар өтті, біраз жыламадым, ашу өкпе ыза басымырақ, жылағым келеді, бірақ еш рұқсат бере алмаймын деді. Рұқсат беріңіз, жіберіңіз, не аласыз оны? Жіберіңіз, просто көзіңіз жұмыңыз. Рахмет айтыңыз бұл эмоцияларға. Елестетіңіз, қай жеріңізде тұр. Іште айтыңыз, мен сендерді мейірім махаббатпен өз еріктеріңе жібердім. Деп просто жіберіңіз. Давайте қазір жасайық, иә? Қазір жасайық. Мен сіздерге бір... кішкене бір сондай бір техниканы үйретейін. Көздеріңіз жұмыңыздар. Музыканың дауысы естіліп жатыр ма? Отыр, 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 отыр. Көздеріңіз жұмыңыздар, терең үшіре демалыңыз. Терең үшіре демалыңыз.
Назарыңыз демде болсын. Ішкі жан дүниеңіз сезініңіз. Бұл жерде тек қана музыка, менің даусым және сіз ғана. Басқаның барлығын бір Аллаға тапсырыңыз. Ойыңыз аппақ қағаздай таптаза болсын. Қазір бүкіл реніштеріңізді, ашу, ыза, тағы негативті эмоцияларыңыз сізді мазалап отқан. Соны елестетіңіз. Қай жеріңізде тұр? Басыңызда ма, жүрегіңізде ма, тамағыңызда ма, асқазаныңызда ма, қай жеріңізде тұр? Неше жылдан бері қай жеріңіз жиналған? Елестетіңіз. Ол бір қара даққа ұқсайды, камокқа ұқсайды, тасқа ұқсайды, қанжарға ұқсайды, инеге ұқсайды, әркімдер қалай, әйтеуір жағымсыз бейне. Елестеттік қой? Енді соған қарап айтыңыз. Ол негативті эмоция қазір. Ол ашу болуы мүмкін, ыза болуы мүмкін, ол реніш болуы мүмкін, әркімдер қалай. Енді айтыңыз шын жүрекпен. Соған қарап тұрып, назар салып тұрып, саған рахмет. Осы күнге дейін мендегі белгілі бір позитивті ниетімді жүзеге асырған үшін саған рахмет. Мен сені өз еркіңе жіберем. Бүгіннен бастап бұл позитивті ниетімді маған да және қоршаған ортаға пайдалы болатындай әдіспен жүзеге асырғым келеді деп жіберіңіз. Просто жіберіңіз. Өз еркіне жіберіңіз. Сол кезде өз еркіне жіберген кезде жаңа қысып тұрған неше жылдық мынау камок кетеді, жіберіледі, босайды, рахат сезім пайда болады. Немесе трансформацияланады, бір жағымды, жағымсыз бейне, жағымды бейнеге ауысады. Сөйтіп өзіңізге рахмет айтыңыз, сол эмоцияға рахмет айтыңыз, Аллаға рахмет айтыңыз, бүкіл адамзатқа рахмет айтыңыз, өзіңізге рахмет айтыңыз. 3, 2, қазір бір деген кезде үстіңізден Алланың нұры, мейірім махаббаты, шексіз берекеті жауып жатқандай сезімде оянасыз. 1, көзіңіз жемен ашыңыз, терең демалыңыз, күліңіз, керіліңіз, жай ғана рахаттаныңыз. Қалай болды? Кім жіберді? Кім өз еркіне жіберді? Жазыңыздар. Қандай түрі қандай болды? Қандай сезім болды басында? Қандай жағымсыз бейне шықты? Сосын жібергеннен кейін қандай сезім пайда болды? Қандай бейне пайда болды? Жазыңыздар. Бөлісіңіздер. Міне, бұл мен сіздерге жаңағы трансформациялаудың бір бөлшегін ғана қазір үйретуге тырыстым. Бір бөлшегін ғана қысқаша көрсін, білсін деп. Міне, осылай егер осыны өзіңіз үйреніп алсаңыз, осындай әдіс тәсілдерді жаймен-жаймен жанды солай тазартуға болады. Так, сәлеметсіз, менің балам өте баяу қимылдайды және сабаққа түк қызығушылығы жоқ, қалай ширатуға болады дейді. Так, ол үшін сіз балаңыздың жауапкершілігін өзіне тапсыруды үйреніңіз. Түсініңіз ба? Балаңызға сенуді үйреніңіз. Басқа жұмысқа ауысу үшін не істеу керек? Соңғы кезде жұмысқа барым келмейді дейді. Алдымен сізге өзіңіздің өмірлік мақсатыңызды, миссияңызды құрастырып алуыңыз керек. Кеш жарық алмасымызда, кеш жарық. Адамда жеке сеанс қабылдайсыз ба? Жеке сеанс, иә, қабылдаймын. Тұрақты мекен жайыңыз қай қала? Алматы қаласы, Байзақ 280. Алматы Тауэр Смарт Пойнттамын. Ер адамның күйі мен аяғын жоғанда ол әйелі үшін бәрін істейді. Деген қалай неді? Ер адамның күйеуінің аяғын жуғанда ол әйелі үшін бәрін істейді дегенге қалай қарайсыз дейді. Дұрыс, иә, тамаша. Эфир сатылады. Шымқаладан сәлем, ай бәрекелді. Шымға дұғайдыға сәлем. Шымкент.
Шымкентте 31 наурызда боламыз, Құдай қаласа. Ұмытпаңыздар, орындар саны шектеулі, 75 қана адамға тренинг өтсеміз. Тіркелу басталды, төмендегі нөмірге тіркеле беріңіздер. Асқазанымда екен, түйім болды ауыр. Вот, алмасын бұрын сақтап қоясыз ба, сен дұрыс болмай ішіп қалып жатыр. Жақсы, керемет, мен әй бәрекелді, Алла разы болсын сізге. Әумин. Қара қар нұрға айналды дейді. Нұрға. Қара. Қара қар кейін нұрға айналды. Тамаша шар дейді. Мен көз алдымда ештеңе елестете алмаймын. Неге? Қалай елестетуге болады? Сізде елестету функциясы блокқа түсіп қалған. Әдетте сондай. Мүмкін сіз өткен шағыңызда қатты бір терең депрессияға түскен шығарсыз. Мүмкін. Ол жаймен-жаймен блоктан шығады. Ол үшін жұмыс жасаңыз керек өзіңізбен. Рахмет, көмегің болды, Алла разы болсын. Әмин. Жүрегімнен қан жар алдым деді, орны босап қалды сыздағаны. Әй бәрекелді. Қара түсті тас болған жүрек жарылып орнына келгенде. Әй бәрекелді. Бала тырнақты істесе қалай қойдыруға болады? Ол деген сөз баланың ішіндегі ызаның сыртқа шығуы. Ауыл ата-анасынан беріледі. Мен жібердім. Құрбақаның цвет сияқты алақандай комок еді. Жіберген соң тап-таза болып елестетілді. Сол кіндік айналам дейді. Әй бәрекелді, өте қуаныштым. Өз-өзімізді алдау емес пе? Жаңа тазалану ойша деген жоқ. Қарадақтар кетіп, төбемнен нұр жауғандай сезімді сезіндім. Супер, бәрекелді. Жүрегімді қара тас сияқты болды. Жібердім, босаттым, айналам нұрға толды. Әй бәрекелді. Жүрегімнен бір қара тас шыққандай болды. Қатты қуандай сезім болды менде. Әй бәрекелді, тамаша. Енді байқайсыз өзіңіз өзгерістерді, жаймен-жаймен өзгерістерді байқайсыз. Менің көз алдым қап-қара болған, басында соңында қызарып қалды, ішім азап жеңілдеп. Әй бәрекелді. Кішкентай бала 3 жасар тырнаған тістеген не себепті болады дейді. Айтып өттім, оны керемет күшті қылыш болды. Одан кейін ақ құстар біреу қанатын жайып ұшты, сосын көп болып кетті. Ақ құстар қанаттарын жайып ұшты, өзім керемет күш сезіндім. Әй бәрекелді, Нұрғали ханым. Жүрегімде дақ болды, сосын қып-қызыл таза жүрек болды. Супер. Мен жаңа қосылып едім, нені жіберіп атсыздар беріңіз дейді. Қайттан көріңіз, жаңа мини медитация жасадық біз. Марафонға скидка бар ма? Иә, дәл қазір, бүгін, ертең, арғыны скидка 15,000 теңге бір айға. Одан кейін 17,500 теңге болады. Тіркеліп алыңыздар. Тіркеліп алыңыздар. 707-679-8140-қа жазыңыздар. Ақтөбеден сәлем, дұғай-дұғай сәлем Ақтөбеге. Ақтөбе қаласында өтіп кетіпті ғой сіздің семинарыңыз. Жақында қосылдым, сіздің парақшаңызға. Тағы қашан Ақтөбеде семинарыңыз болады деп жатыр. Ақтөбеден белгісіз достар, жалпы негізі орташа есеппен 6 айда бір рет барам. Қайталап қалаларға 6 айда бір рет барамын. Алла шүкір, енші нүктеде ақ екен, марафон арқасында азайыпты. Әй бәрекелді, бәрекелді Жұпар ханым. Так, менімен қазір тікелей эфирге байланысқа шығуға екі адам запрос жіберіпті, да? Талорынан сәлем, асыға күтеміз 24 күні. Вау, супер! Күшті ғой мына машинаң? Құтты болсын машинаң! Біздің бекең машина алды, соны көрсетіп жатыр. Талдықорғанға Құдай қаласа 24 наурызда барамыз. Реніш қош бол деген тренинг өтсеміз. Ертең Таразда осы тренинг өтеді. Реніш қош бол. Шымкентте де тренинг. Реніш қош бол. Ұмытпаңыздар. Марафон неге 90 күн? Өйткені сіз 90 күнде жаңа мінез құлық моделін қалыптастырасыз. Бір күн деппін ғой. Бір ай жеткіліксіз. Ол жерде сіз ондаған 20-ға шақты жаңа мінез құлық модельдерін қалыптастырасыздар. Ол жеке басыңызға байланысты, ол отбасыңызға байланысты, ол қаржылық сауаттылығыңызға байланысты, ол ораторлық өнерге байланысты, түсіндіңіз ба? Ол әйел энергиясына байланысты, ер энергиясына байланысты, отбасы моделіне байланысты жаңадан әртүрлі позитивті мінез құлық модельдерін құрастырасыздар. Сондықтан оған 90 күн көзі ашып жұмғанша өтеді де кетеді, достар. Осы марафоншылар біледі оны.
Сондықтан 90 марафон енді вау, супер. Супер. Өйткені мен бұл 90 марафонды құрастыру барысында түйсіктің көмегіне жүгіндім. Түйсік арқылы жасап отырдым осындай нәрселерді. Астанаға, Құдай қаласа, Астанаға барамыз. Жоспар бар. Астанаға мүмкін мамырда, мүмкін мамыр айының соңына қарай немесе басында ма алдағы уақыт айтамыз. Машинасы құтты болсын балапаның. Әумин, әумин. Ер адамдардың психолог болғаны қандай керемет. Әрине. Достар, Құдай қаласа, сіздерді 17 наурызда Тараз қаласында түйсігімен ойлай біл, реніш қош бол тренингте күтемін. Келіңіздер, орындар жетеді. 100-ге толы 100 орындық залды жалдап отырмыз. Тараз қаласында Арк МС деген қонақ үйі. Әл-Фараби 1А. Ұмытпаңыздар. Таразық достарыңызға айтыңыздар, жеткізіңіздер, келсін, қатысын. Сізге миллиондаған сауаптар жазады және миллиондаған рахмет етеді. Және Шымкент қаласында 31 наурызда Мегаполис қонақ үйінде болады. 75 адамдық орын шектеулі, сондықтан алдын ала жазылыңыздар. 24 наурыз Талдықорғанда боламын. Түйсігімен ойлайбы, реніш қош бол. Ұмытпаңыздар, сағат 11-де басталады. Және ертең 18 наурызда 90 марафон басталады. Онлайн курс, тренингке қатыса алмайтындар үшін онлайн курсқа қатысыңыздар. Ұмытпаңыздар, окей? Достарыңызға айтыңыздар, жеткізіңіздер. Және бүгінгі тікелей эфирмен бөлісіңіздер. Қазір 2-3 сағаттан YouTube-қа шығарамын. Бүгін немесе таңертең шығатын болады. Так, Таразда өтетін тренинг 5000 теңге, Шымкентте өтетін тренинг 6500 теңге, Талдықорғанда өтетін тренинг 5000 теңге. Және де Қызылорда қаласында сәуірдің ортасында қателеспесем, ортасына қарай боламыз Қызылордада. Марафон қазір жеңілдікпен айына 15000 теңге. Төмендегі нөмірге жазылыңыздар. Маған жазыңыздар, WhatsApp-қа жазыңыздар, толық ақпарат жібереміз. Ал достар, олай болса, марафонда күніге неше уақыт бөлу керек? 3-4 күн кешігіп қосылуға болады ма? Интернет жоқ жерде боламын дейді. 3-4 күн кешігіп қосылуыңызға болмайды, өйткені қалып кетесіз. Өзіңізге кем дегенде 1,5 сағат уақыт бөлуіңіз керек. 1 сағат, 1,5 сағат. 7 сағат дұғай-дұғай сәлем. Ал достар, іске сәт. Кездескенше.